Солтүстік қазақстандық қоғам өкілдері латын әліпбиіне көшу жайын қызу талқылап жатыр. Жерлестеріміз елбасына ұсынылған жаңа графиканың екінші нұсқасын қолдайды. Олар диакритика қағидатына негізінде жасалған қарыппен жазу жеңіл болатындығын алға тартады. Бұл жайлы Қазақстан коммунистік халық партиясының жергілікті филиалы өткізген жиында айтылды. Мемлекеттік қызметшілер басқа да ұйымдардың өкілдері мен оқытушылар қатысқан отырыста. Жаңашылдықтың басқа да тиімді тұстары сөз болды. Теріскейліктер кириллицадан латынға көшу егде жастағы адамдарға қиындық тудырмасына сенеді. Аға бұл өкілдеріне қиын болмайды, өйткені қазір бізде 21-ші ғасыр. Бұл ғасырда барлық жан жақты технологияда дамыған, рухани жағынан да байлық бізде жеткілікті деп ойлаймын. Әсіресе техникалық жағынан өте маңызды, әдістемелік құралдар жағынан да бізде өте бай деп айтуға болады. Және бұқаралық ақпарат құралдарында біз үшін қазір жан жақты ақпараттарды беріп отыр. Сондықтан аға буын өкілдері де оны тезірек қабылдап алады деп ойлаймын.